қыркүйектің соңғы жексенбісі еңбек күні биыл бүгінге сәйкес келді. Еңбек күні жұмыс істеген адамның бәріне қатысты. Дегенмен жұмысшы мамандарына, шаруа адамына көбірек қатысты сияқты көрінеді. Проблема бар. Әсіресе құрылыста, кеніштер мен шахталарда еңбек қауіпсіздігі сақталмай азаматтар мерт болып жатады. Ресми мәлімет бойынша елімізде әрбір 1000 жұмысшының 1,5-2 жарақат алады. Ал әлемде орташа көрсеткіш 0,5. Жарақат алу деңгейі бізде 4 есе көп. Мемлекеттің мызғымауы түрлі саладағы жұмысшы табының табысты еңбек етуіне де байланысты. Тәуірі өзіңе жұмыс істеген дейміз. Тәуірі сол. Дегенмен жұмысшы мамандарынсыз тіршілік жоқ. Сонымен бірге жұмыссыз адамдардың аз болғаны өте-мөте маңызды. Мейірімді, қанағатшыл, тапқан наны адал екеніне қылаудай күмән келтірмейтін адамдар жайлы Данияр Қайыртайдың портреттік сюжеті. Мен Шыныбек Бақытжан. Онда мен жұмысым қазір таңда цехті бақылау. Дәнекерлеу цехында бізде қазір 38 адам жұмыс істейміз. Біздің дәнекерлеу цехі зауыттың жүрегі деп айтуға келеді. Негізгі қаңқасы бізден шығады. Бізде кішігірім кондейеріне бізде бірінші асты келеді, выплейт деп айтылады ол противоминный. Соны сол жерден жинаймыз да, сосын бала палатқа барып дәнекерлеуін жасап, драйвис түріне камера деген бар, сол жаққа жібереміз. Қазіргі таңда біз дәнекерлеу цехында Арлан, Алан, Барыс 6-6, Барыс 8-8 үш қалған машиналардың кузовтарын дәнекерлеу жөнінде жұмыс атқарып жатырмыз. Әр машина әртүрлі. Бір Арланның кузовын 9 күн уақыт кетеді, Барыс 12 күн, Алан 8 күн аралықпен жасалады. Арман мақсатым дәнекерлеу бойынша мамандығын жақсылап меңгеріп, ары қарай өсу болуым. Мастер бола аламын, технолог болуымызға болады, конструктор болуымызға болады, оқуымызға байланысты, білімімізге байланысты. Бұл зауытта менің ағам жұмыс істейді, ол аға менен 3 жылда инженерлікке кірген, слесарь болып жұмыс атқарады қазір. Жұмыста жұмыс кәдімгі коллектив сияқты араласамыз, былай үйде басқаша, жұмыста басқаша. Мен Құтберген Бауыржан. Бұл 2018-де бірінші қарапайым слесарь, болгаркамен металдар тазалау бойынша жұмыс атқаратын. Сосын 2 жылдан кейін жаңағы металдарды құрастыру, дәнекершілерге дайындап беру сол мамандыққа ауыстырды. Арлан, Алан, Барыс сол машиналарды түгел жинаймын, құрастырамын. Арлан мысалы Арланды алатын болсақ, онда астыңғы бірінші деталь келеді, соны қоямыз, оған детальдар кетеді біраз, детальдар соның бәрін шаблонмен қоямыз, сварщиктерге дайындап қойып берем, олар сварклейді. Қарамағымда жаңа 2 дәнекерлеуші болады, и жаңа 1 слесарь болады, болгаркамен тазалау. Сол қызмет атқарып, соларға дайындап беріп, солармен жұмыстарын қарап отырамын. Менің есімім Бектібайдың Айша Дүйсенбайқызы. Біздің фабрика Астана қаласы маңындағы нөмір 1-ші индустриалдық паркта орналасқан. Алғашқы рет 2019 жыл киімдерді ораушы болып келген болады. Мынау цехтің ішінде кірмейтінбіз бұрын. Сыртында жүреміз де, басқа цехта жүреміз де, сыртқа тігін цехына қарап қызығатынбыз. Осы жерде жүрген басшылар көрді. Сосын маған бригадир болуды ұсынды. Маған ұнайтынын білдім де, сразу келістім. Әріптестерімнен көптеген тәжірибе алдым. Әр тігіншінің өзінің жұмысы бар. Соған қарай біз жұмысты пішін бөліктерін тарататынбыз. Солай жүрген кезде өзім тігіп қызық көрдім. Содан кейін маған ұсыныс жасады тағы да. Бірінші цехтің мастері болсаң қалай болады екен? Өзің қалай қарайсың? Қазіргі таңда 56 тігінші, 2 сапа тексеретін кісі бар, 1 бригадирі бар, 2 ораушымыз бар. Былай алып келгенде 60-тан аса адам жұмыс жасайды екен бір цехтің ішінде.
қазіргі таңда киімді басынан соңына дейін, дайын өнімге дейін қалай тігілу керектігін үйрендік. Ол үлкен, өте үлкен процесс болып табылады негізі. Болашақта тігін мамандығында сырттай оқып, осындай өнеркәсіпті басқарсам ба деген арманым бар. Менің атым Арман, фамилиям Абдиров. Осы металл формер деген зауытқа бір жыл бұрын орналастым. Бұл жер қазіргі қызметім начальник цехымын. Мысалы, бізге осындай листы келеді. Осы листы бізге мынау линия ламинация болғанмен де, бізді астыңғы слой бір жабыстырамыз пленкасын. И бетіне өзі цветной. Өзі қандай заказ түсет бізге? Ақ цвет, көк цвет, жасыл цветтің неге келеді. Сондай бетіне пленка жабыстырамыз. Ары қарай уже упаковка істейді и транспортировка қаласынан бойынша. Мен өзім түсінген бойынша өмірде бірінші сен авторитетке жұмыс істейсің ғой осы өмірде. Авторитетке жұмыс істейсің, содан кейін авторитет өзі саған жұмыс істейді. Просто мына коробка істеген өзінде жұмысшы керек, робот болғанмен де ол жұмысы человеческий фактор ешкім отменять ететін жоқ ол. Всегда любой жерде адам болу керек, қадағалау керек. Менің есімім Жанарбек Ерназаров. Нөмір бірінші индустриальный паркте орналасқан осы зауытта жұмыс істегеніме 5 жылдай стажым бар. Мен бұрада басында помощник болып, қазір бригадирмін. Біз зауытта құрастырмалы үй, қазақша айтқанда, жоғарғы қабатта 12 қабатқа дейін көтеріледі. Армотордан сетке келеді бізге, дайын готовый. Сол сеткіні дайындап, фиксатор тағылады, сосын кассетаға салынады. Кассетаға салынады да, как опалка. Опалка есебінде жабылады, түбесіне бетон құйылады. Сосын нарадан ОТК деген бар бізде, өздері қабылдап, печатпен қабылдап, басқа цекке отправить етеміз. Осы зауыттың арқасында өзім үйлі болдым. 2 жыл болды. Еңбек етсең, ерінбей, қаным тойлады, тілінбей деген сөз бар ғой. Ерінбеге жатай берсең, ештеңе болмайды. Мен соны түсіндім өзім.